Сүйінші хабар Астана телеарнасының ұжымы Тұмар ұлттық телевизиялық байқауының жеңімпаз атанды. Астана Таймс жаңалықтар қызметі үздік ақпараттық бағдарлама номинациясына ие болды. Біздің арна туралы айта кетсек, мұнда ылғи жастар, рейтинг жағынан жастар болса да, үлкен телеарналармен бірге бәсекелесіп келе жатыр. Сол осы жастарға қолдау білдіріп отырған Нұрмедиа басшылығына, сондай-ақ өзіміздің телеарна басшылығына көп алғысымды білдірем. Жеңімпаздар отандық телевизиялық өнер саласындағы ең жоғары жетістіктер үшін Тұмар мүсіншесін және 1 миллион теңге көлемінде қаржылай сыйақының иегері атанды. Айта кету керек, Тұмар ұлттық телевизиялық бәйгесі қазақстандық телевизияны дамыту алғаш рет 2017 жылы құрылған. Биыл байқауға 12 номинация бойынша 300-ден аса өтінім келіп түскен, шорт-листке 48 жұмыс енді. Бүгінгі Тұмар алу рәсімім енді өмірімдегі ең бақытты сәттерімнің бірі десем де қателеспеспін, артық айтпаспын. Бұл менің жұмысымның ең тәтті жемісі. Бұл тек қана менің жемісім емес, бұл бүткіл редакцияның, бүткіл творчестволық ұжымның еңбегі. Сондықтан да бұл біздің ортақ жеңісіміз.